сондай ақ мемлекет басшысы конго республикасы президентінің стратегиялық мәселелер және халықаралық ынтымақтастық жөніндегі жеке өкілі франсуаза жолиді қабылдады қасым жомарт тоқаев келген қонаққа ілтипат білдіре отырып оның бұл сапары екі ел арасындағы байланыстарды дамытуға деген шынайы ниеттің белгісі екенін атап өтті сондай ақ қазақстан мен конго биыл дипломатиялық қатынастардың 25 жылдығын атап өтетініне тоқталып ықпалдастықты нығайтуға дайын екенін айтты ал франсуа Қазы жоли құрмет көрсеткені үшін қасым жомарт тоқаевқа алғыс білдіріп президент дени сасунгассонның ізгі тілегін жеткізді